Әлемді діндер көшбасшылары соғыс пен экстремизмге қарсы декларацияға қол қойды. Осылайша съезд бүгінгі таңдағы жаһандық проблемалар қамтылған ең маңызды құжатты қабылдаумен аяқталды. 35 тармақтан тұратын декларацияда кез келген зорлық-зомбылық түрінен аулақ болуды көздейді. Ал билік басындағыларды әлемнің тұрақсыздануына әкелетін барлық агрессивті әрекеттер мен қан төгісті тоқтатуға шақырады. Сонымен қатар конфессия өкілдері халықаралық ұйымдардан соғыс пен терроризмнің салдарынан зардап шеккен діни топтарға көмектесуді сұрады. Құжатта әйелдердің қоғамдағы рөлі мен құқықтарын тең дәрежеде қорғау керектігі де жазылған. Енді декларация бүкіл әлемдегі саяси көшбасшылар мен дін қайраткерлеріне тапсырылады. Ал Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясының 77-ші сессиясында ресми құжат ретінде таратылады. Our forum has taken place at the unique. Мен дин көшбасшылары рухани және технологиялық дамуды қатар әрі бір-бірін толықтыра отырып жүргізуді алға тарта алатындарына және солай жасалу керектігіне сенімдімін. Дин көшбасшылары заманауи қоғамның қарама-қайшылықтарын еңсеруге өз үлестерін қосады деп санаймын. Съездің қорытынды құжаты қабылданды. Ол әрбір мемлекет халықаралық ұйымдар мен саясаткерлер үшін негізгі басшылық құжат ретінде қызмет ете алады.